Құрметті отырысқа қатысушылар, баршаңызды көргенімізге қуаныштымыз. Шақыруымызды қабыл алып, бүгінгі шарамызға келгендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Соңғы жылдарда Сенат ұлттық мүддені, ұлттық құндылықтарды дәріптеуге баса мән беріп келеді. Палатамыз осы бағытта біраз бастаманы қолға алып, іске асырып жатқанын енді өздеріңізді білетін шығарсыздар. Солардың бірі осы өздеріңіз қатысып отырған ұлттық мүдде диалог алаңы. Біз осы алаң аясында зиялы қауымның басын қосып, елдік мәселелер бойынша пікір алмасып жүрміз. Бұл бастама ұлт қайраткерлермен қатар жастарымыз да белсенді қатысатын сондай алаңға айналды. Мұндай тәсіл ұлттық мәселелерді жан-жақты талқылап, толымды көзқарас қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бүгінгі отырысымызда жаңа ойларға, тың бастамаларға негіз болады деп сенеміз. Құрметті жиынға қатысушылар, әлемде қазір әртүрлі күрделі үрдістердің белең алып тұрғанын өздеріңіз білесіздер. Осы кезде ұлттық бірегейлікті сақтау, тарихи тамырымыздан ажырамау, жалпы айтқанда қазақы қалыптан айнымау өзекті мәселеге айналып отыр. Бұл ретте өздеріңіздей азаматтардың жастарға беретін үлгі-өнегесінің маңызы зор деп білеміз. Жалпы ұлттық құндылықтар елдігіміздің айрықша нышандары, бірегейлігіміздің негізі. Сондықтан президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев ұлттық құндылықтарымызды сақтауға, дамытуға және дәріптеуге үлкен мән беріп келеді. Мемлекет басшысы бұл мәселеге Түркістан төрінде өткен ұлттық құрылтайдың екінші отырысында да кеңінен тоқталғанын жақсы білесіздер. Сол жиында президентіміз елді дамытуға кедергі келтіретін нәрсенің бәрінен арылып, құндылықтарымызды нығайта түсуіміз қажет. Сонда ғана ұлттың жаңа сапасын қалыптастырамыз, сан ғасырлық мемлекеттілігіміздің тұғырын бекемдейміз деген болатын. Бұл ретте біздің ұлттық құндылықтарымыз ең алдымен тілімізге, тарихымызға, мәдениетімізге, дәстүрімізге және ата дінімізге табан тірейтіні анық. Сондықтан біз бірегейлігімізді сақтауда осыларға басымдық беруіміз керек. Тіл ұлттық дүниетанымның өзегі. Тіл болмаса ұлттың өзіне тән келбеті жойылатыны анық. Бұл мәселе бойынша өздеріңіз де үнемі сындарлы пікірлеріңізді білдіріп келесіздер. Қазіргі таңда елімізде тілімізді тұғырына қондыру бағытында ауқымды жұмыстар атқарылып келе жатыр. Алда уақытта ол жұмыстарды одан әрі жандандыруымыз керек. Сонымен қатар ұлттық бірегейлікті сақтауда тарихымызды жүйелі дәріптеу де аса маңызды. Тарих ұлттың тағдыры. Онда біздің қиын да қиылы жолымыз айқын көрініп жатыр. Біз одан тағылым алып, сол арқылы бүгінімізді байыптап, болашағымызды бағдарлаймыз. Сол себепті тарихты әрдайым терем білуге, оны сақтауға, әсіресе өскелең ұрпаққа кеңінен дәріптеуге міндеттіміз. Соның аясында мемлекет басшысының тапсырмасымен біз бір топ сенаторлар ашаршылық тақырыбы бойынша біраз архив құжаттарын жарияладық. Бүгінге дейін 7 том жинақ әзірленді. Бұл жұмыс ғалымдарымызбен бірге ары қарай жалғасатын болады. Мұның бәрі ұлттық сананы жаңғыртудың тиімді құралдары. Сондай-ақ мәдениетіміз бен дәстүрлерімізді сақтауға да айрықша назар аударған жөн. Бұлар біздің ұлттық ерекшелігімізді айқын көрсететін құндылықтар. Өкінішке қарай, бүгінде осы асыл қазыналарымызға тиісті деңгейде құрмет көрсетілмейтін кейбір жағдайларды байқап қаламыз. Соның ішінде домбыраға қатысты әртүрлі пікірлердің айтылғаны да жасырын емес. Шын мәнінде домбыра тек музыкалық аспап емес, оның күмбіріне ұлттың рухы, дүниетанымы, тарихы мен тағдыры тұтас сыйып тұр. Бұл жерде халқымыздың классик ақыны Қадыр Мырзалиевтің
Kazak нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген сөзі әрине еске түседі. Домбыра мен қазақтың қаншалықты егіз екенін осыдан асырып айту мүмкін емес деп есептейміз. Ата-бабаларымыз сан ғасырлар бойы өзінің осындай рухани келбеті арқылы бірегейлігін бекемдеп тарих толқынына жұтылып кетпеген. Ұлттық бірегейліктің тағы бір тұғыры дін екені сөзсіз. Дәстүр мен дінді бір-біріне қарсы қоюға болмайды. Халқымыз ежелден дін мен дәстүрді сабақтастыра білген. Көшпенді өркениетке тән ой еркіндігі, ашықтық, толеранттылық әр түрлі догмаларға бой ұрмауға мүмкіндік берген. Біз дін мәселесінде ата-бабамыз қалыптастырып кеткен және уақыттың сынынан өткен осы рухани жолымыздан жаңылмауымыз керек. Ұлтымыздың ұлылары Абай да, Шәкәрім де, алаш қайраткерлері де осыған үндеген. Сондықтан өткенге құрметпен қарау, төл мәдениет пен дәстүрді бағалау баршамыздың қастерлі борышымыз. Жалпы қай кезде де, әсіресе жаһандық ахуал шиеленіскен бүгінгідей кезеңде ұлттық құндылықтарымыз біздің бағдар ұстайтын темірқазығымыз болу керек. Сондықтан бұл ретте бәрімізге маңызды міндет жүктеледі. Ол ұлттық құндылықтарымызды барынша қорғау және дәріптеу. Әсіресе заманауи тәсілдер негізінде оларды өскелең ұрпақтың санасына сіңіру маңызды деп есептейміз. Осыған орай бүгінгі диалог алаңында жоғарыда аталған және өзге де мәселелерді кеңінен талқылаймыз. Отырысымыз мазмұнды әрі нәтижелі болады деп сенемін. Рахмет.